Жаныңыз ауырса, осы дұғаны оқу арқылы Алладан жәрдем алыңыз. Я Аллам, басыма түскен қиындықтан шығар жолды өзің бастап көрсеткейсің. Бұл мені шыңдау үшін берілген сынақ екенін білдірдің. Енді өзіңнің көмегіңмен мен басымды көтеріп, мықты тұлға болуыма жол көрсете көр, Аллам. Айналама адал ниетті, мені дұрыс жолға бастайтын амалдар мен жолдарды көрсетіп қоя көр. Қандай қиындық болса да, мен сенің жаратқан сәбиіңмін, сондықтан барлық істің мен үшін қайырлы болатынына кәміл сенемін. Бүгінгі күннен бастап сенің шексіз махаббатыңды әр сәттен, әр күннен, арайлап атқан таң мен бозарып батқан күннен сезінуге уәде беремін. Маған қиындық әкелген жағдайлар мен адамдардан келген әділетсіздікке реніш, ашу, ыза, өшпенділік сезімдерін өзіңе тапсырдым. Адал жүректі тұлға болуымның жолын жеңілдетіп қоя көр, Аллам. Өзіңнің разылығың үшін ешқандай жағдайға қарамастан бақытты болуға рұқсат бергеніңе алғыс білдіремін. Я Аллам, өзің жар бола көр.